أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Әлем дердің Раббысы Аллах Субхана ва Тааля, мадақ, мақтаудың барлығы лайық. Елшілердің соңы болған Мұхаммедке, оның отбасына, сахабаларға, табиа табиғиндерге Аллахтың игілігі, сәлемі болсын. Бүгінгі дәрісіміз кешегі дәрісіміздің жалғасы, жалғасы деген кезде сол дәрістің нәтижесі. Кешегі дәріс әл-мухасаба жайында болған еді. Ол араб тіліндегі сөз, оның қазақша мағынасы адам баласы өзін өзін есепке алу. Адам баласы өзін өзін есепке алып, соңында бір дәрежеге жетеді. Сол дәреже әл-мұрақаба деген дәреже. Бұл дәреже өте ұлы, сондай бір жоғарғы дәреже. Бұның нәтижесі өте ұлы, адам баласына көп пайдасын тигізеді. Кешегі дәрісімізде айтқанымыздай, адам баласы өзінің кірісін, шығысын, қасіреттерін барлығын күнделікті есептеп отыратын болса, ол адам қайтып сол шығынды, қасіретті істемеуге тырысады. Сол шығынның орнын керісінше кіріспен толтырғысы келеді. Осындай халде жүріп, ол мұрақаба дәрежесіне, мұрақаба дегеніміз қандай іс істемесін, қандай сөз сөйлемесін, ол әр дайым өзін бақылауда болады. Өзін бақылауда дегеніміз, оны біреу бақылап тұрау деген сезіммен жүреді. Қай жерде болмасын, қай жерде отырмасын. Кеше біз айтқанбыз, әл-мухасабаны біз Аллах тағала соны бір саудаға тенеген, сондай бір пайдасы көп болған бір саудаға тенеген еді. Ол қалай деген кезде біз Аллах үшін өзімізді есепке аламыз. Бірақ оның жемісі, кірісі қайда? Көрінбейді ғой бірақ бізге. Берілген жоқ. Ол ахиретте, қияметте, жәннат ол. Сол мақсат үшін біз өзімізді көптеген жамандықтарымыздан тыйып, өзімізді есепке алып отырамыз. Сондықтан да осы дәреже, мұрақаба дәрежесі, ол адамды не қыла деген, қандай кейіпке, қандай халге апарады екен, ол әр дайым өзін бақылап, немесе оны біреу бақылап тұр деген сезіммен жүреді. Егер де жаңағы саудагерге алатын болсақ, саудагерден барып сұрайтын болсақ, маған осындай затты берші, немесе осындай товарды берші дейтін болсақ, ол күмәнден бастан, екіленбестен, іздеместен ақ жаңағы біздің талап еткен затты әкеліп береді. Бағасында кітапшаға қарамай-ақ айтып бере салады. Неліктен? Өйткені ол күнделікті есебін жасайды. Бұл заттың бағасы осындай. Сататын болсам, осындайға сатам. Бұның келген жері жаңағы, алып келген жерім, кірісі. Осындай жерден алып келген едімде күнделікті есебін жасап отыратын болса, ол адамның жаңағы есеп жасағандықтан ол жатталып қалады дейді, дағдыланып қалады соған. Сондықтан ол екіленбестен, ізденбестен жаңағы талап еткен затты алып кеп береді сізге. Сол сияқты мұрақиб дегеніміз өзін бақылап жүрген адам дейді. Егер де ол адамнан бар бір зат сұрайтын болсаңыз, немесе бір жайлы одан хабар сұрайтын болсаңыз, ол сізге оны ізденбей-ақ, екіленбестен тауып әкеп береді екен. Әрбір заттың, әрбір товардың өзінің бағасын қай жерде тұратындығын білгендіктен. Оның алдында қол алдында тұрған сияқты болып суреттеліп тұрады ол. Қол алдында тұрмаса да. Сондықтан мұрақиб ол, оның ақылы, зеректігі әрдайым не болып тұрады, дайын болып тұрады дейді. Ол ғафлетте қалмайды. Сондықтан одағын бір саудагер алып, сауда алушы немесе сатып алушы адам кеп, бір зат сұрайтын болса, оған қалаған береді. Егер де сатып алушы адам жаңағы алғаннан кейін сатқан заттың бір кемшілігін айтпайтын болса, ұмытып кеткен болса, соғалып кетіп қалған болса, ол әлбетте сауда істеп жатқан адамның бір айыбы болады. Бірақ мына мұрақиб осы, осындай сипатпен сипатталған адам дейді. Сауда істеген кезде берген товардың айыбын да айтып береді,
пайдасын да айтып береді. Сонымен қатар, онымен шектелмейді. Ол ана сатып алып жатқан адамға Аллах Тағала осы сатып алған затыңа береке берсін деп батасын, дұғасын айтып береді екен. Сонымен қатар, ол жамандықты көрген болса, оны лезде тастауды, немесе сол жамандықтан лезде алшақтап кетуді не қылады? Талап етіп ізденеді екен. O da bir sonda ішкі сезімі болады. Жамандықты көрген кезде сол жерден кетіп қалғысы кеп тұрады. Немесе еститін болса, немесе жүріп бара жатқан кезде көріп қалған болса, немесе бір сонда таамул дегеніміз қарым-қатынас жасаған кезде, қарым-қатынасың барлық жаман болған болса, ол қарым-қатынасты үзіп басқа жаққа кеткісі келеді. Немесе бір алмасу, беру, алмасу болып жатқан кезде, сол беру алмасында, алмасуында бір зияны, бір кемістік Одан бір харам бар дегенді сезінетін болса, оны лезде үзіп тастағысы келеді. Немесе біреумен келіспей қалады. Сол келіспеушілік сәтінде ол бір зат сезініп қалуы мүмкін. Өзінің нәпсісіне беріліп, ана айтқан адамның ақиқат болып тұрса да, өзінің нәпсісіне беріліп, оны мойындағысы келмеуі мүмкін кейбір адамдар. Соны сезінген кезде Аллах Тағаланың разылығы үшін деп өзі дұрыс болса да айтқан сөзі дұрыс болса да, ақиқатта тұрса да, сол адамның құрметі деп немесе дауыс көтермей қояйын деп. Бұның соңы не болады дегенді ойлап, сол жанжалды, жаңа тартысты үзіп сол жерден кетіп қалады екен. Бұл кім қандай адам сипаты дейді? Мурақиб. Мурақиб деген өзін-өзін бақылаушы. Ал мурақиб дегеніміз әрдайым сақ болады екен. Сақ, одан кейін шыншыл болады екен. Әмин деген сипатпен сипатталады. Егер де ол сонда бір мәжілісті көріп қалса, білім болып жатқан немесе зікір болып жатқан ол мәжілісте бір хайыры бар екендігін көрген болса, онда ол әлбетте ол мәжіліске барып отырып, ол мәжілістен пайдасын, өзінің үлесін алып қалуға ұмытылады екен. Қуанады екен ондай мәжілісті көрген болса. Сонымен қатар, сол мәжілістің ұзаққа созылуын үміт етеді екен. Мысалы, білім мәжілісі, зікір мәжілісі, сол сияқты басқа да мәжілістер. Ал егер де өтіп бара жатып Бір мәжілісті көріп қалады. Ол мәжіліс зікір мәжілісі емес, білім мәжілісі емес. Бәлкім айбат айту, шектен шығып күлу, болмаған затты айту, харам заттарды зікір ету, сондай бір мәжілісті көріп қалған болса, ол о жерден, сол мәжілістен қаша деген, одан алыста отырса деген. Өйткені ғайбат дегеніміз, намима дегеніміз, өсек айту, сол сияқты бос сөздерін бәрін есту, ол сол мәжілісте болмаса да оның өзін естіп қалған болса сол мәжілісте болған отырған сияқты болып есептеледі. Сондықтан ол адам ол мәжілістен тез қашып кетуін, тез кетіп қалуын тілейді екен. Ал егер де жолда кетіп бара жатып бір адаммен сөйлесетін болса, немесе бір досымен, ол досы болмайтын дүниеуи сондай күнә сөздер сөйлей бастайтын болса, ол досына оны сол сөзді шегеруін, доғаруын немесе ол достан ақырындап оның көңіліне қарап та, көңілінде бір не қалмасын деп та, ақырын ол досынан ажырап кетуді қалайды екен. Ал егер де ол досынан бір хайырлы сөз дейтін, еститін болса, онда оған құлақ аса, оның сөзін бөлмей, жақсылап тыңдайды екен. Сол сияқты кетіп бара жатқан кезде де, сонда бір жағдайға ұшырайтын болса, ол адамға жақсылығын беретін болса, онда ол адам сол адаммен сапарының соңына дейін жүреді. Ал егер де ол адам зиян беретін болса, онда ол адаммен сапарын доғарып, өзі жеке сапарын шегіп жүре береді екен. Сол сияқты қарым-қатынас муамеле жасау. Егер де муамеледі жасап жатқан кезде қарым-қатынас жасап жатқан. Аллаһтың баян еткендей, сүннеттегі пайғамбарымыздың баян еткендей болмаса, онда ол лезде сол сауда болмасын, қандай бір қарым-қатынас болмасын, оны лезде тоқтатып, одан ажырай деген. Сол сияқты алу беру, соның өзінде де. Бағана айтқанымызда егер де біреумен жанжалға түсіп қалған болса, оның айтқаны ақиқат шын мәнінде. Дұрыс бола тұрса да, ол адамның екінші тараптың сөзін сенікі дұрыс деп, жанжалды тоқтатып, кетіп қалуға тырысады екен. Өйткені үйтетін болса, жаңағы соңына дейін апармайтын болса, Аллах Тағала сол адамды не қып қояды? Жоғарғы дәреже көтеріп қояды. Мен біреумен тартысып қалдым. Менің айтқаным дұрыс, ақиқат, бірақ ана адамның айтқаны ақиқат емес, дұрыс емес, бірақ ол адам мойындағысы келмейді. Мен сол кезде не істеймін?
ol adamın айтқаны сенікі дұрыс деп кәне ол мәселені жауап кетіп қалатын болсам, Аллах Тағала маған бір сонда не беріп қояды, нұрды беріп қояды, жоғарғы дәреже көтеріп қояды. Ал ол адаммен соңына дейін барып тартысып, онымен тартыстың соңында не болады? Ол сөз көтері болады. Одан кейін сөз көтерудің соңында ашуға басылады. Ашуы соңында ол жаға алысуға да бару мүмкін. Сондықтан мұрақаба дегеніміз ол бір адамның берік болған бір қорғаны дейді. Одан кейін әулелердің несі айсмасы. Әулелердің айсма дегеніміз әулелерді сақтап қалатын сондай бір зат. Пайғамбарлардың жоғарғы дәрежеге жетуіне апаратын зат дейді. Мұраққап деген. Өз адам баласы өзін әрдайым бақылап отыру. Немесе Аллах Тағала оны бақылап тұр деп сонда бір сезімде жүру. Ол жайында Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Тирмизиден жеткен хадисте былай дейді. Ибн Аббас риуаят етеді. Иза арадаллаху би абдин хайран фақахаху фид-дин وَأَلْهَمَهُ رُشْدَهُ دِي Allah Tağala bir pendeni, özünün bir pendelerin içine bir pendeni, hayırın kalasa sol pendeni, hayırlı bolun kalasa, onda din yolunda oğan tüsünüp berip, faqih kıp koyat. Faqih degenimiz ol, din meselelerin tüsüne biletin, oqqan ğalım bolat. Jäne ol adamga Allah Tağala nen berip koyat eken, tura joldı neqip koyadı, ilandırıp oğan berip koyat eken. Budan alatın tüsüniktemi bul hadisten, Егер де Аллах Тағала сол пендені, бір пендені хайырлысын қаласа, сол хайырлы болсын дейтін болса, онда ол дінде түсінік береді дедік. Оған тура жолды салып қояды дедік. Демек, ана пенде жаңағы өзін күнделікті есепке алып жүрген, өзін бақылап жүрген пендені жоғарғы дәрежеге көтерілет дедік. Аллах Тағала ол пендені разы болатын болса, онда ол пендеге ілімнің есігін ашып қою әбден мүмкін, тура жолға салып қоюы. Әл-мұрақаба дегеніміз дейді, ол Аллахтың бір сондай нұры, және де Аллахтың бір рухы дейді. Ол мұрақип дегеніміз көптеген адамдарда болмайды. Кейбір адамдарда болады. Ей, пәленше, мынаны істеме. Адамдар көрмесе де сені біреу көріп тұр ғой дейді. Біреу дегеніміз оның мақсаты Аллах Тағаланы айтып жатыр. Сен оны адамдардан жасырғанымен ұйықтамайтын. Одан жер бетінде ең кішкентай құмырсқаның да немесе жаңағы қаншама тонна жердің астындағы тұңғиық теңіздердің астындағы болып жатқан қандай мәселе, қандай жағдай болмасын, соның барлығы хабардар, соның барлығын хабардар отырған біліп тұратын Аллах Тағала сені бақылап тұр, бәрін біледі деп ескертіп тұратын адамдар болады. Сол адамдардың белгілері болады екен. Бір сыртқа көрініп тұратын белгілері ол не шыншыл болады екен олардан. Ешқашан өтірік айтпайды. Неге мен өтірік айтатын болсам, менің ішкі дүниемді, жүрегімді де сезетін, жүрегімді де білетін, жүрегімнің қандай ой ойлайтынын білетін бір Алла бар екендігін біліп ол адам ешқашан өтірік айтпайды екен. Сонымен қатар қандай амал істемесін, намаз оқымасын, тіпті сауда істемесін, біреумен әңгіме айтпасын, біреуге жәрдем бермесін. Ол әрдайым шынайы ықласпен істейді деген. Тек адамдардың көзіне көрінген мақсатпен емес, мен істедім, мен намаз оқыдым деген сияқты емес, бәлкім оның ықласы тек Аллах үшін болады екен. Ықласы толық болады екен. Өйткені ол сезінеді, оны бақылап тұрған біреу бар екендігін. Одан кейін ода бір қорқыныш болады екен Аллахтан деген, адамдардан емес. Мен адамдар көріп қойса ят болады ау деп көптеген адамдар істеген амалын жасырады. Сыртқа шығарыс келмейді. Ал бұл адам Аллахтан қорқады. Егер де бір қателік істеп қойған болса, ол сол мезетте тәубе есігін тоқылдатып, тәубе қылуды мақсат етеді. Егер адасып кеткен болса, ол ешкімнен ұялмайды. Алладан шынайы қорққан адам. Адасып кеттім ау деп, адамдар мен біліп қойған болса ят болады ау деп, сол жолдан таймай. Біреудің берген ақылын естімей, соғалып кетіп қалатын адамдар болады. Бұл адам ондай емес, егер адасып кетіп бара жатқан болса, оған бір досы, немесе имамы ақыл берген болса, ол ақылды өзінің ішіндегі нәпсісі қаншама оған қарсы шықса да, соны жеңіп, сол ақылды алып, ол неғылады, тәубе есігіне қайтып оралып, тура жолға түседі.
Сонымен қатар бұл мұраққаба деген сипат адам баласында болған шыншылдықтың бір мөлшері екен. Егер де мұраққаба деген сипат, сен өзін өзін бақылау тұру деген сипат аз болатын болса, онда ол адамның шыншылдығы, шынайылығы аз болады. Өйткені ол барлық затты да істей береді, ешкімнен қорықпайды, тек адамдардан қорқады. Мен ешкім білмейді дейді де, қалаған жерде, қалаған сөзді айтады. Сонымен оның шыншылдығы азаяды. Шыншыл дегеніміз ол басқа адамдарға өтіріктерді айтуы мүмкін. Амалында мен ешкім қарап тұрған жоқ қой деген сезіммен амалында дұрыс атқармауы мүмкін. Мысалы, докторды алатын болсақ, жаңағы ауырып жатқан пациентқа негізгі ол әрдайым жақсы сөз айту керек, оның көңілін сұрау керек, оған лайықты болған дәрісін беру керек, оның қызметінде тұру керек та. Ол пациентқа жаңағы дұрыс көзімен қарамады, уақытында бармады, немесе жақсы сөз айтпады, кім қарап тұр маған дегендей сезіммен жүрді де, ол адам өтіп кететін болса, ол адамның кетуіне бір себепкер болады ол. Егер ондай немен бейғамдықсыздық танытып қарайтын болса, Аллах тағала ол адамды сұраққа алады. Неге? Оның міндеті не еді? Дәрігерлік. Ал дәрігерлік дегеніміз адам баласына дәрі берумен қатар ол рухани, материальный емес, бәлкім моральный де оған не беру керек, көмек беру керек. Өйткені ауру шынымен ол өліп кетеді, 100% өліп кетеді дәрігерлер. Бірақ егер де оған эпе пәленше жен жазылып кетеді екенсің, Аллах тағала қаласа жазылып кетесің, дәрігерлер сен жазылып кетеді деп жатыр деп естідім деп ана дәрігер ол адамға жаңағы рухани азық беру үшін ана көтерілсін, көңіл ашылсын деген мақсат айтатын болса, Аллах тағаланың қалауымен ол адам ол жаңағы өлім ауырынан жазылып кетуі әбден мүмкін. Ол тарихта да болған, біздің мына тарихымызды ашып қарайтын болсақ, немесе ғалымдардың баян етіп келген кітаптарын ашып болатын болсақ, ол болған жағдай. Сондықтан мұраққаба сипаты ол адам баласының тікелей өміріне байланысты, адамгершілігіне, тіпті өзінің істеп жатқан амалына да байланысты. Сондықтан мұраққаб деген сипат, жаңа бақылау деген сипат, өзін өзін немесе біреу бақылап тұр деген сипат аз болатын болса, оның ықыласы да аз болады, шыншылдығы да аз болады, өтірікті де айтады, сонымен қатар күнәнің бәрін істей береді. Ол не себепті? Мұраққаба сипатының аздығы. Ал егер мұраққаба сипаты көп болатын болса, өте қатты болатын болса, ол адам ешқашан өтірікті айтпайды, ықыласы толық болады. Біреу үшін істемейді оны, немесе мансапқа жету үшін, немесе жаңағы бір жалақын толық алу мақсатында емес, бәлкім Аллаһтан шынайы қорыққандықтан, ертең сұрақ болады деген мақсатта, соны сезінгендіктен ол өзінің амалын толық атқара біледі. Мұғалім өзінің саласында, әкім өзінің саласында, доктор өзінің саласында, сол сияқты тіпті анау су құбырларын атқарып тұратын адамның өзі ертең жауапқа тартылам деген сезіммен жұмысын атқаратын болса, онда ол толық түрде жұмысын атқарады, ол жерден жаңа трубалардың бары жарылып кетпейді деген әңгіме болады. Бұл енді әрбір адамның жеке басына байланысты болған мәселе. Әрбір адам өзін әрдайым бақылап жүру керек. Ал бақылауға жетерден бұрын қандай сатыдан өту керек? Есепке алу деген. Таң атады, кеш батады. Кеш батқан кезде сіз таңнан кешке дейін не істедім, қандай жақсылық істедім, қандай күнә істеп қойдым дегенді есепке алумен күнделік сондай есепке алуды дағдыланатын болсаңыз, онда осы мұраққаба дәрежесіне көтерілесіз. Ал онда есепке алмайтын болсаңыз күнделікті, мен бүгін не істедім пәленше, ей пәленше, бүгін сен не істедің, қандай жақсылық істедің, намазды мешіт оқыдың ба, біреуге жақсылық айттың ба, көзіңді жамандықтан тыйдың ба, жаман ойдан тыйылдың ба дегеннің барлығын есепке алып, одан кейін жамандықтарды мына жағына тізіп қойып, егер де жамандығыңыз көп болып кеткен болса, онда сіз тәубе қылу керексіз. Сол жамандықтардың қай жерден келгендігін, не себеп болғандығын ізденіп, соны ертең қайталамас үшін не қылу керексіз? Сол амалдарды істемеу керексіз. Сөйтіп мына жақсылықтардың санын көбейту керек. Сөйтіп жүретін болсаңыз, күнделікті сондай жемен жүретін болсаңыз, онда сіздің өміріңізде мән мағына болады, бақыт болады, береке болады уақытыңыздың өзінде. Сол сияқты бағана саудагер, егер де ол күнделікті жаңағы товарлардың барлығын орнын есептеп, мынау мына жер тұрады, оның бағасы мынау деп есептейтін болса, жаңағы адам сияқты, мынау жақсылық мен осы жерден алған едім, мына жамандықты мен осында істеп қойдым, сондықтан бұл жерден келген еді деп есептеп отыратын болса, бағана саудагер сияқты, онда ол адам жақсылықтың қай жерден келетінін біледі.
жамандықтың қай жерден келенін біледі. Сол сияқты сауда да. Мына кітаптың бағасы қай жерде? Бағасы қай жерде тұрады? Ол қай жерден келген еді деп ол сұраған кезде екілемесін айтып береді. Ал ол дәреже қалай жету керек? Мухасабадан кейін мұрақабаға көтерілген кезде. Сөйтіп жаңағы мұрақаба өзін-өзін бақылау деген сипатпен сипатталған адам өмірін немен өткізеді, осындай халде өткізеді депті ол Аллаһтың махаббатына бөленге дейін. Аллаһтың сондай бір өзінің сүйген пенделеріне, разы болған пенделеріне Аллаһ Тағала қияметте нығметтердің ең үлкені болған ол Аллаһтың өзін пішінсіз, ара қашықтықсыз, шектеусіз сондай бір көреміз. Аллаһ Тағала соны нәсіп етсін. Сондай Аллаһ Тағала бір нығметті береді. Соған жақындатып қояды екен ол пендені. Аллаһ Тағаланы көру. Сонымен қатар егер де мұраққабаны сипатталатын болса, ол дәреже жоғарғы дәрежеге көтеріліп, мушахада дәрежесіне көтеріледі. Нұрды көретін сондай бір дәрежеге көтереді. Ол орындардың ең жоғарғы дәрежесі, ол жайында әлемнің мырзасы болған Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам Джибрил алейхиссалам кеп одан сұраған кезде, оған былай жауап береді. Ихсан жайында. Ихсан дегеніміз не деген кезде, Аллаһ Тағаланы көріп тұрғанындай оған құлшылық қылу. Аллаһ Тағаланы сен тікелей көрмесең де, ол сені көріп тұр, бақылап тұр деп құлшылық қылу. Демек, әрдайым құлшылықта болмасын, қандай амалда болмасын, қай жерде жүрмесін, біз осындай сезімде болсақ, мен Аллаһ Тағала көріп тұр, мен оны көрмесем де, Аллаһ Тағала мені көріп тұр деген сезіммен жүретін болсақ, онда әрбір адам қасіреттен, бақытсыздықтан, адасушылықтан да аман қалар еді. Бұл өмірде адам деген сипатпен өмір сүрер еді. Ол онда шайтанның да азғырғына берілмес еді, нәпсісін де тыяр еді. Ихсанды солай Джибрил алейхиссаламға пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам баяндап береді. Осы мұрақаба жайында енді қысқаша кіріспе болды, осыны қорытындайтын болсақ енді ихсан жаңағы мухасабадан кейін біз мұрақаба дәрежесіне көтеріледі дедік. Мұрақаба дәрежесіне көтерілу ол әлбетте оңай болмайды. Бұның барлығы біртіндеп сатымен болады. Мұхасаба өзіңізді есепке алып отырып, соңында сіз мұрақаба дәрежедесіз. Мұрақаба дәреже еткеннен кейін сіздің өміріңіз әрдайым сонымен жүретін болады. Сондықтан біз қандай ниет етпейік, қандай амал істемейік, соның барлығын Аллаһ Тағаланың разылығы үшін, Аллаһ Тағала мені бақылап тұр деген ниетпен істеу керек екеніміз. Құлшылық болмасын, айтқан сөзіміз болмасын, тіпті ықыласымыз болмасын, шыншылдығымыз болмасын, басқа адамдармен болмасын, тіпті өзіміздің нәпсімізбен, өзіміздің жанымызбен біз шыншыл болу керекпіз. Өзімізді өзіміз алдамау керекпіз. Ал егер де өзімізді өзіміз алдайтын болсақ, бір мезетте біз өзіміздің адасқанымызды немесе тура жолдан таяғанымызды сезіне бастаймыз. Оны көреміз. Сол кезде өкінішке батып қайғырамыз. Сондықтан адам баласы ең алдымен өзінің нәпсісімен шынайы болу керек. Ал егер де өзінің нәпсісімен шын болатын болса, өзін-өзін алдамайтын болса, алдау қалай болады? Мен қосылық қылып жүрмін, немесе мен тәубе қылып жүрмін, мен өтірік айтпаймын, мен күнә істемеймін деп өзін-өзін сөйтіп иландырып не қып қояды, сендіріп қояды. Бірақ ақиқатында ол ондай амал істемейді, бәлкім күнәні де істейді, өтірікті де айтады. Ал ондай адам өзінің нәпсісімен сондай болатын болса, қоршаған мына ортада ол басқа адамдармен өзінің нәпсісімен сондай амал істеген болса, ол басқа адамдарға да сондай амал істейді, тіпті ол одан да асып кетуі мүмкін. Сондықтан бұның барлығы ең бірінші адам баласы өзінен бастайды екен, өзінің нәпсісінен бастайды екен. Содан кейін ол дамып-дамып жемісі сыртқа көріне бастайды. Жемісі сыртқа көрінген кезде оның қасында қоршаған қоғам адамдардың өзі сол жемісті нұрды көргеннен кейін сол адамның нұрымен нұрлана бастайды. Аллаһ Тағала енді осы естіген білгенімізге амал істеуіміз нәсіп етсін. Білмеген естімей қалған бауырларымызға енді міндетіміз жеткізу. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бір хадисінде былай дейді: «Бәлліғу анни уәлау айя» дейді. Оның мағынасы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам былай дейді: «Мен жайында тым болмағанда бір аят жеткізіңдер» дейді. Аят дегеніміз пайғамбарымыздың хадисі, істеген амалдары, істеген сипаттары, мінез құлқы. Кейбір адамдар пайғамбарымыздың бір хадисімен ұстанады да сүннет дейді. Бірақ сүннетін толық анықтамасына келетін болсақ, пайғамбарымыздың айтқан сөзі бірінші түрде, бірінші дәрежеде.
2-ші дәрежеде істеген амалдары, одан кейін мінез құлқы, жүріс тұрысы. Ол адам айтқан сөзін істеп жатыр, иә, пайғамбарымыздың хадисі дұрыс айтқан, істеген амал. Бірақ ол адам пайғамбарымыз мінезі қандай көркем мінезде болды дегенге көңіл бөлмейді ол адам. Демек ол сүннетке амал істеп жатқан жоқ. Өйткен сүннеттің анықтамасы не дедік? Істеген айтқан сөзі, істеген амалдары мінез құлқы деді. Ал мінез құлқы қандай? Ол өте көркем болған еді. Оған қандай бір адамға кеп, егер сүннетке шынымен ерген болса, пайғамбарымыздың сүннетін тірілткісі келіп жүрген болса, ол адамға барып айтатын болсам, ей бауырым, бұл істеп жүргенің қателік, сен теріс түсінбейсің болса, онда ол пайғамбарымыздың сүннетіне шынына ерген болса, жақсы көркем мінезбен мінезделіп маған дұрыс жауап берер еді, мен айтқан тыңдар еді. Ал мен айтқан тыңдамай, сенікі теріс дейтін болса, онда қалай ол сүннет керіп жүр? Пайғамбарымыз мына айтқанын істеп, мына айтқанын сырып тастау, ол сүннет керу болып есептелмейді. Анықтамаға қайту керекпіз, сүннет деген не, нәпіл деген не дегенді сұрап айтып келетін болса, ол айта алмайды. Сондықтан Аллах тағала дұрыс ілімді, раббани ілімді нәсіп етсін. Сонымен қатар ілімді нәсіп еткеннен кейін ол ілімге амал істеу керекпіз. Ол ілімге дұрыс амал істеу керекпіз. Ал ілімді нәсіп еткеннен кейін дұрыс амал істемейтін болсақ, онда қасіретке түскендердің бірі боламыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم.